Қайырлы күн, құрметті білім алушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – балалар бақшасының күнделікті өміріндегі музыка. Балалар бақшасындағы музыканың ролі мен орны. Сабақтың мақсаты үш кезеңнен тұрады. Бірінші – серуендегі музыка. Екінші – басқа сабақтардың барысындағы музыка. Үшінші – балалар ойынындағы музыка. Әдебиеттерге тоқталатын болсақ, Ахметова ұсынған мектептегі музыка сабағын оқыту принциптері. Екінші, Ветлугина, балалар бақшасында музыкалық тәрбие беру методикасы. Үшінші, Дүйсенбекованың музыкалық білім беру педагогикасы. Шексенбаева, оқушылардың ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру оқулығы. Момынов ұсынған музыканы тыңдай және түсіне білу оқулығы. Балалар бақшасында балалармен сабақтан тыс ойын-сауық өткізуді ұйымдастырудың маңызды формасы болумен қатар, көңілді атмосфера құруға көмектеседі. Балалардың жағымды эмоциясын қалыптастыруға, олардың сезім ауқымын кеңейтуге әсерін тигізеді. Коллективті көңіл-күйді сезінуге баулиды. Шығармашылық ойлауды дамытады. Балалар бақшасында ойын-сауықты ұйымдастыру маңызды педагогикалық міндеттердің бірі болып табылады. Музыка серуенде. Музыка белгілі бір жағдайға байланысты балаларға әр түрлі әсер етеді. Музыка айнала қоршаған ортаның әсемдігін қабылдауды күшейтіп, ынта ықыласты арттырады. Қандай да бір музыка ойынын өткізуді алдын ала жоспарлап қоюға болады. Мұның өзі көңілдерін көтеріп, меңгерген дағдыларын мүлтіксіз тиянақтайды. Мысалы, балалар саябақта келе жатып, дала гүлдерін жинайды, оларды сұрыптайды, зер сала қарайды, аттарын атайды. Балалардан осы табиғат дала гүлдері жайлы қандай әндерді білетінін сұраймыз. Балалар барынша жауап беруге тырысады. Егер балалар лайықты әнді әлде қалай естеріне түсіре алмаса, оларға ересектер көмектеседі. Осы мысалдардың барлығы экскурсия, серуен, ойын кезеңдерінде балаларға таныс, әр түрлі музыканың орындалуға тиіс екенін дәлелдейді. Олар ән, хоровод, би және тағы да басқа болып келеді. Музыка сабақтарында балалар барынша белсенді бола түседі. Басқа сабақтардың барысындағы музыка. Тіл дамыту және қоршаған ортаны бейнелеу қызметімен таныстыру сабақтарында да музыканың кең қолданылуы мүмкін. Мысалы, тәрбиеші ертегілерді айтқанда, оларға қатысушы кейіпкерлерді сипаттайтын қысқа әндермен көркемдейді. Сөйтіп сәбилер тобында сурет сабағын өткізгенде де тәрбиеші балдырғандарды суретті қылқаламмен салып, қозғалыстың белгілі бір ырғағын беруді үйретеді. Сөйте тұра ойын элементін енгізеді. Музыка суреттегі образдарға тән ерекшеліктерді беруге көмектеседі. Балалардың алар әсерін байыта түседі. Балалар ойынындағы музыка. Балалардың сан түрлі ойындарында әрдайым жан жақтылы музыка пайдаланылады. Балалар музыкалық сабақ, концерт ойнайды, билейді, ән салады, жеңіл ән айтады. Бұл ойындарда тәрбиеші рольдерді бөлісуге, осыларға лайықты халықтың би әуендері жазылған аудио мен басқа да би шығармаларын іріктеп алуға көмектеседі. Балаларды музыкаға тәрбиелеуде музыкалық дидактикалық ойындар елеулі рөл атқарады. Олардың кейбіреуі сабақтарда алдын ала үйретіледі. Ойындар балалардың музыкалық есту, шығармашылық қабілеттерін дамытады. Нота сауатының бастапқы элементтерін қызғылықты формада меңгеруге көмектеседі. Тәрбиеші күнбе күн балалардың алған білімдерін қайталайды, пысықтайды және оларды жаңа музыкалық дидактикалық ойындармен таныстырады. Жалпы музыка жөніндегі мағлұматымыз осы. Ендігі үйге берілетін тапсырма. Бірінші сұрақ. Күнделікті өмірде музыканы пайдаланудың қандай жолдарын білесіздер? Екінші. Мектеп жасына дейінгі балалардың күнделікті өміріне музыканы енгізудегі тәрбиешінің рөлі қандай? Үшінші. Сіздерге беріліп отырған шығармашылық тапсырма. Музыка жетекшісі ретінде сіз балалармен серуенде, сабақ барысында және сабақтан тыс уақытта әндерді пайдаланып,
ойындарды қалай ұйымдастырар едіңіз? Бұл жерде сіздерге серуенде, сабақ барысында, сабақтан тыс уақытта жұмыс түрлерін қалай ұйымдастырасыз деп сұрап тұр. Сол ұйымдастыру бойынша осы жұмыс түрінің, үш жұмыс түрінің кез келген өзіңізге ұнаған біреуін таңдап аласыз да, жұмыс түрін жоспарын құрып, жазып, жүктейсіз. Бүгінгі беріліп отырған сабақтың тапсырмасы осылай. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар!